Жолдасымыз екеуміз мұғалімбіз, физика, математика пәндерінен сабақ береміз. Жолдасым Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетте сабақ береді, өзім әскери институтта сабақ берем. Қазір декретте отырып айналысып атқан тірлігім, енді балам кішкене қатайып, өзіміздің оқу орталығымызды дамытып, балаларға білім беріп жатырмыз. Орталығымыз карантинге дейін 500-600 мыңдай табыс тауып отты. Карантин басталды, барлығы жабылды. Қалай онлайн форматқа ауысатынымыз білмей, енді 20 бала қалдырдық, оқимыз деген балаларды. Оның өзін арзандатып бастадық карантин болып, сөйтіп табысымыз 100-120 мыңға түсіп кетті. Сонымен ізденіп бастадым, мен қалай осы табысымды арттырамын деген сияқты инстаграм желісінен біраз нәрселер көріп. Енді 100 мыңға түсіп қалған кезде, енді жолдасым тағы да қосымша табыстар бар, өзімізді тауып отқан. Сол кезде басында енді кішкене қиналдық, кредитпен бірге төлеген кезде, енді ана 500-600 мың ақша кетіп тұрған кезде ай сайын. Карантинге дейін менде көп ата-аналар жақсы маман болғаннан кейін алыстан келетін ата-аналар, Майра апай бізге тым алыс, онлайн аласыз ба бізді деген кезде, жоқ мен онлайн сабақ бере алмаймын деген. Вообще онлайн дегенді айтпаңдар, нәтиже шықпайды онлайнда деп. Өзім отказ жасайтын ата-аналарға, көп ата-анаға. Сосын карантин басталды, амал жоқ енді үйден шықпауға тура келгенде, онлайнға көшіп осы жерге тақтамызды әкеліп орталықтағы. Осы жерден залда есік жауып алып, екеуміз түскі 12-ден кешкі 7-ге дейін сабақ беретінбіз. Сол кезде Қуаныш Шонбай мырзаның парақшасын көзім шалып, сол кісіні қарап отырдым. Біраз қарап, сосын онлайн курстарын сатып алдым, онлайн курстарынан өтіп, табысымды 500-600 мыңға дейін көтердім. Интернет-маркетолог курсын жазда ашылғанын білем, бірақ енді сразу қатысуға мүмкіндік болмады. 5-ші лекке тіркеліп, вебинардан кейін келдім. Оның өзі бір қызық болды. Вебинарға кіре отырған кезде сразу карточкам дайындап қойдым. Қазір мен төлеймін, уже оплата жасаймын деп шешім қабылдап, деп жолдасым, не істейсің оны деген сияқты өзі отговорка айта бастады. Оқыдың ғой курстардың бәрін деген сияқты. Бірақ енді офлайнға барған кезде нәтиже одан да күшті болатынын көрсеттім. Міндетті түрде нәтиже көрсетемін деген сияқты сөз беріп, солай келдім осы курсқа. Бала шағаммен осы өзіміздің бизнесімізді дамыту енді оңайға соқпайды, бірақ дегенмен де соны бірге алып жүруге тырысып жатырмыз. Біріншіден осы бірінші бала шағам маған көмектеседі. Екінші осы жазира жолдасымның қолдауымен осы әйтеуір жақсы нәтижелерге жетіп жатырмыз. Курсқа келген кезде, енді келген кезде бірінші жиналыс, куратор жиналыс жасаған кезде қарап, жан-жағыма қарап, бәрі жастар екен ғой деп кішкене қобалжыдым. Сомнение пайда болып, қалай болады екен бұл курсты толық аяқтай алам ба деген сияқты. Еще арасында тапсырма орындамасаңдар 15 мың штраф деген кезде вообще шок болдым ғой. Жоқ, одан кейін жаңа бірінші сайт аптасы сразу басталды. Сайт деген не екенін білмеймін шынымен де. Қалай жасап программаны көшіріп алыңдар, өйтіңдер бүйтіндер деп кіріңдер деп, мен үлгере алмай жатырмын анарда, ноутбугымды ашып қойғам, қасымдағы жастарға қалай мынау қалай болады деп сұрап жатырмын. Үйге бардым, енді біраз біреуін түсінсем біреуін түсінбеймін, жарайды үйге барып видео сабақты көріп қайталап аламын ғой дедім. Сосын бала шағаны жатамын дегенше өзі 12-1 болады ғой, содан отыра қалып жаңағы таңғы 5-ке дейін, алғашқы бір ай бір жарым ай солай таңғы 5-ке дейін жұмыс жасап, мен оказывается жастардан үйренетінім өте көп екен. Өзімде білімдеріммен бөлістім, тәжірибеммен бөлістім жастармен. Олар келіп, Майра апай мынау қалай болады деп, оны мен айтып қоямын. Одан жүгіріп барам, мынау таргет қалай, мына жер қалай болады, креативті қалай түсіреміз деген сияқты. Сөйтіп сабақ сайын жақсы эмоциямен келіп, жақсы эмоциямен кетіп, қалай да болса нәтиже көрсетуім керек, уақытында тапсыруым керек деген сияқты өзім осындай мақсат қойып, солай тапсырмаларды орындап, қазір енді соның бәрін жақсы сапалы білім алдым. 1 декабр күні біз таргет жіберіп үйретті Қуат мырза. Сол кезде бірінші таргетім кетті, өзім үйде бала шағам суретке түсірдім да, жаңағы стенаға қойып, сөйтіп баннер жасадым. Осылай-осылай келіңіздер, тіркеліңіздер, скидка болады деген сияқты. Сөйтіп таргетке жібердім. Болды, курсқа тіркелеміз. Ол кезде пробный сабақта өткізбедік, сразу курсқа тіркеліп кетті. Сол алғашқы табысым 10 мың теңге болды. Одан кейін енді марафон ұйымдастырдым, сөйтіп курстар саттым. Курс аяғында ең қарқынды жұмыс жасаған осы Қуаныш мырзаның сабағы басталған кезде. Уже енді ақша табу айы ғой ол кезде. Сабаққа табыс таппасаң кіргізбейді деген, уже біз қазақтар сондаймыз ғой. Соңғы неде қимылдап бастаймыз. Сөйтіп сабақ сайын бірінші сабақ 15 мың, одан кейін 30 мың, 60 мың деген сияқты көбейіп кете берді. Сонымен қой таргетті қосайық деп, таргетті қосып креатив түсіріп жібердім.
сомен уже пробный сабакка дедим да, пишкамыз болды, сомен пробный сабакка келген адам уже тиркелип бастады. Мугалимдерimiz жетиспей, онлайнга уже мугалим алып бастадык. Экинчи жанагы осы офлайндагы мугалимдерimizди көбөйттүк. Бул жерде бизде онлайн аялмак пайдаланган сабагымыз жатыр, баштоочу сыныптарга. Кегезден оқып болады, балаларға осы тақтаға көрсеткен аңғарды қолшын айылмапай тақтаға көрсеткен сұрақтан. Сөйтіп, курс барысында 1 650 000 теңге табысқа жеттім. Курсқа дейінгі Майра ханым бөлегенді, курстан кейінгі Майра ханым қазір өздеріңіз көріп отырғандай, стилімді өзгертті, стилистпен жұмыс жасап, уже инстаграм парақшам дамыта бастадым. Жаңа офис аштық, сосын мен өзім курсқа дейін барлығын өзім жасайтын. Қалай мен өзім істегенмін деп өзіме прям таңғалам ше. Қалай мен балашаға бар, мына жақта түнде жолдасым бар дегендей, ол да ренжит уақытында жатпасам кегізде. Енді соның бәрін қазір жүйе құрып, осы соны үйрендім, жүйе құрып, команда құрып жұмыс істеу керек екенін үйрендім. Бір ешқандай өкініш жоқ. Осыған кигеме қуанып, мен ана 170 мың теңге төледім деп вообще қиналған жоқ. Мен 170 мың теңгемді еселеп, оны есеп қайтарып алдым ше. Видеоны көріп отқан оқырмандарға, әлі ойланып жүрген жастарға айтарым, келіңіздер, дамыңыздар, қазір дамитын заман. Бұл жерде жасқа да қарамайды, сіздің біліміңізге де қарамайды. Біліміңіз бар ма, жоқ па, жоғары біліміңіз қарамайды. Үлкен жақсы қазір заманауи мамандықты меңгеріп шығасыз. Табыс табасыз, құйған ақшаңызды еселеп қайтарып аласыз. Есімім Майра, Қызылорда облысының тумасымын, жасым 44-те, 8 баланың анасымын.